Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз лимон бәлішін дайындайтын боламыз. Алдымен арнама тіркеліп қойыңыздар және лайк басыңыздар. Ал ендеше біз кеттік. Бізге ең қажеттісі жібіп тұрған сары май, оған бөлме температурасындағы жұмыртқа, шым-шым тұз, қант. Барлығысын жақсылап араластырып аламыз. Және електен өткізілген ұнды 3 бөлікке бөліп, кезек-кезек салып араластырып шығамыз. Мен кішкене жарты шай қасықтай қопсытқыш қостым, оны қоспаса да болады. Електен өткізілген ұн ол біздің қамырымыздың жұмсақ болуына септігін тигізеді. Міне соңғы рет ұнымызды салдық, қалғанын қолмен илеп, осылай пакеттің ішіне тоңазытқышқа 30 минутқа салып қоямын. Енді біз кремді дайындайтын боламыз. Алдымен суымызды қайната береміз. Жеке бір ыдысқа ақуыз, қант, шым-шым тұз және лимон шырынын қосып, ингредиенттерді араластырып аламыз миксермен, және осы сұйықтықты біздің қайнап тұрған судың үстіне қоямыз. Су бізде ыдысқа тимеу керек. Осы күйінде біз 7-8 минут үзбей миксерлейміз. Одан кейін әбден суығанша үстелдің үстінде оттан алып, тағы бір рет миксерлейміз. Сосын тоңазытқышқа саламыз. 30 минут демалған қамырымызды алып, екіге бөлеміз және 5 мм етіп, оқтаумен есіп шығамыз. Печеньеге арналған вырубканы алып, кішкентай кекс формаларының санына сай етіп, қамырды бөліп алдым. Бір форманы алып, силиконды ішіне қамырын салып, осылай саусақпен барлық қамырды жайып шықтым. Ішін шанышқымен тесіп шығамыз. Және 180 градус отта 15-20 минут пісіріп аламыз. Екінші бөліктегі қамырды мен үлкенірек етіп жайып алдым де, лимон тартына арналған формаға салып, оны да пісіріп алдым, бірақ уақыты кішкене ұзақтау болды. Міндетті түрде шанышқымен тесіп аламыз, сонда біздің қамырымыз формадан көтеріліп кетпейді. Немесе преспен пісірсеңдер болады. Бізге бір қажет сары уыз, бір жұмыртқа, қант, соларды араластырып аламыз. Жүгері крахмалын қосамыз. Тағы бір мәрте араластырып аламыз. Лимон шырыны, қалауынша цедрасын да қосаңыздар болады. Енді орташа отқа біздің лимон езбемізді салып, жібіп тұрған майды қосамыз және үнемі араластырып отыру қажет, еткені түбіне жабысып қалады және күйіп кеткен дәм шығуы мүмкін. Міне біздің массамыз қоюланып жатыр, бұл әлі ерте. Ең бірінші рет көпіршіктер шыға бастаған кезде оттан алып, сәл араластырып тұрамыз. Дайын болған салмамызды жеке ыдысқа салып, бетіне целлофан пакетін төсеп, оны суытып алуымыз қажет. Дайын болған формаларымызды алып шығамыз. Міне олай бізде пісті. Енді кремге арналған осындай қалташаларымызды алып, ішіне суыған салмамызды салып, осындай қалташамен әрбір форманың ішіне салып шығамыз. Мен кішкентай балаларға осыны істедім. Оларға жеуге өте ыңғайлы. Ал ендігі кезекте біз салманың үстіне ақуыздан жасалған кремімізді саламыз. Міне бізде крем тоңазытқышта суыды, өте формасын жақсы ұстайды.
осындай үлкен қалташаға салып аламыз және біздің қоржындарымызды креммен безендіреміз. Осы кезде балаларға беріп қойсаңыздар болады, оларға бұл процесс өте ұнайды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Қышқыл тәттілерді жақсы көретін адамдарға бұл десерт ұнайтыны сөзсіз. Барлығын осылай салып шықтым және ашық қалған жерлерінде толтырып салып шықтым. Бұл сондай майлы да емес, тәттісі де, қышқыл дәмі де бар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, аз болсын.